Саламатсыздар ма сегізінші сынып оқушылары және біздің каналдың басқа да көрермендері. Менің есімім Жақсылық, фамилиям Келесбаев. Біздің каналға қош келдіңіздер. Бұл сабақта біз квадрат теңсіздік деген үлкен тарауды бастайтын боламыз. Естеріңізде болса, бірінші 90-да сіздер квадрат түбір деген тарауды өттіңіздер, екінші 90-да квадрат теңдеу деген тарауды өттіңіздер, үшінші 90-да квадраттық функция деген тарауды өттіңіздер, енді төртінші 90-да квадрат теңсіздік деген үлкен тараудың ішінде теңсіздіктің басқа да түрлерін өтетін боламыз. Сабағымыздың бүгінгі жалғыз мақсаты ол квадрат теңсіздіктерді шешу, яғни квадрат теңсіздіктерді шешу алгоритмімен танысып, оны үйреніп алу. Жалпы квадрат теңсіздік ұғымы сіздерге уже таныс, себебі квадрат теңдеуді білетін адамға квадрат теңсіздікті шешу аса қиын емес. Сабақты бастамас бұрын алдыңғы сабағымыздағы миға шабуыл тапсырмасына тоқталайық. Дұрыс жауап берген оқушыларға рахмет, атсалысқан, белсенділік танытқан оқушылардың барлықтарына. Бұл жерде ортадағы мынау қандай да бір логикалық амал, иә, 72 мен 12-ні қоссаң немесе азайтсаң 27 шықпайды. Енді бұл жерде цифрлармен жұмыс істеу керекпіз. Байқасаңыздар, былай еді. Мына 7-ге 2-ні қоссаңыз 9 болады да, мына 1-ге 2-ні қоссаңыз 3 болады. Ал 9 мен 3-ті көбейтсеңіз 27 шығады. Дәл осы заңдылық келесі қатарда орындала ма, тексеріп көрейік. 4-ке 4 қоссаңыз 8, көбейту, 2-ге 0-ді қоссаңыз ол 2-нің өзі. Одан 16 шығады, иә. Келесі 9-ға 4-ті қоссаңыз 13, көбейтеміз, 1-ге 1-ді қоссаңыз 2, 26. Демек, 4-ші қатарда да осы заңдылық орындалады деген сөз. 5-ке қоссаңыз 3-ті 8, оған көбейтеміз, мына екеуі 10, иә, сонда бұның жауабы 80 екен. Мінекейіңіз, бүгінгі сабағымыздың миға шабуыл тапсырмасы мынадай, сурет түрінде беріліп тұр. Суретке қарап, өздеріңіз паузаға қойып, ойланып, комментарийға жазыңыздар. Енді біз квадраттық теңсіздік дегенді бастамас бұрын, жалпы теңсіздік туралы біз не білеміз, соны есімізге түсіріп қайталап алайық. Біз 6-шы сыныпта бір айнымалысы бар сызықтық теңсіздіктер дегенді өткен едік. Олар мынадай еді. Мен мысал түрінде алайын енді. Мәселен, қараңыз. 5х азайтылған 2 үлкеніне тең 8 деген сияқты. Ең қарапайым түрлерінің біреуі. Бұл жерде бұл теңсіз шығарған кезде кәдімгі теңдеу сияқты шығара беретін еді. Естеріңізде болса, айнымалысы жоқты, айнымалысы жоқ жаққа өткізесіз, сонда 10 бола ма? Екі жағында х-тің алдына коэффициентке бөлетін едік. Сонда х үлкеніне тең 5-тен. Көрдіңіз ба? Теңсіз шешуді біз білеміз. Бұны сан өсінде салдық. Яғни мына түрде. Мәселен, 5 деген енді жауап қатысады. Мынаның теңі болғандықтан, иә, қатаң емес теңсіздік дедік. 5-тен үлкен сандар 5-тің оң жағында орналасады. Яғни мына түрде оны аралықпен жазған кезде міне 5-тен плюс х-ке дейін деп жазған едік. Естеріңізде болса, мынау боялса, мынау тік жақша болады, боялмаса жай жақша болатын еді. Енді мына бір түрін қарастырып көрейік. Қарапайым мәселен, мынадай түрін. 3 минус 2х үлкен, жай ғана үлкен болсын, 7-ден деген сияқты қарапайым түрде алып атырмын енді. Енді қараңыз, бұл жерде егер басқа да бір жақшалар немесе бір бөлшектер болса, олардың құтылуын бәрін сіздер білесіздер. Оны өткеміз, иә. Мына жерде енді айнымалысы жоқ, 3-ті 7 жаққа өткіземіз ба, сонда минус 2х үлкен 7 азайту 3 болады. Сонда минус 2х үлкен 4-тен. Бұл жерден теңсіздіктің екі жағында минус 2-ге бөлеміз. Х-тің алдында қандай сан тұрса, сол таңбасымен қоса соған бөлеміз. Бөлген кезде мына теріс санға көбейтсеңіз де, бөлсеңіз де теңсіз таңбасы ауысатын еді. 4-ті минус 2-ге бөлсеңіз, ол минус 2 шығады қайталап. Сонда бұл жерде сан өсіне салатын болсақ, мінекейіңіз, мына жерде 2, енді бұл жерде минус 2 жауап қатыспайды. Минус 2-ден кішкентай сандар минус 2-нің сол жағында орналасады. Мына жақта орналасады, дейді міне. Бұны аралықтар әдісімен жазатын болсақ, әрине былай жазылады. Минус шексіздіктен минус 2-ге дейінгі аралықта 2 жауап қатыспайды. Мынау боялмаса жауап қатыспайды. Ол боялмайтын себебі мынада теңі жоқ болғандықтан. Бұлар біз 6-шы сыныпта өткен сызықтық теңсіздік ұғымы еді. Сонда бұлдың теңдеу сияқты жалғыз жауабы емес, толық аралықтар жауабы болады. Мәселен, мынандай сұрақтар қойылатын еді, естеріңізде болса. Осы аралықтағы, мәселен, минус 2 пен минус 2-нің арасындағы ең үлкен бүтін санды тап деген сияқты. Ол жерде енді минус 2 қатыспайтындықтан минус 3 дұрыс жауап болады. Мұнда енді ең үлкені сұрай алмайды, мұнда ең кішісін сұрайды, иә. Ең кішісі мұнда 5-тің өзі, себебі 5 жауапқа қатысып тұр. Сонымен қатар мынадай бір теңсіздіктер жүйелерінде өттік, иә, біз. Мәселен, 5 жақшаның ішінде х минус 1 үлкен 2х плюс 1 деп ала салайын. Мына жағында бір болады. 3 минус 2х кішіне тең 4х деп қарапайым түрде ала салайын. Бұлар енді бүтін сандар шықпайды ма, шығады ма, нақты білмеймін, жай ғана ала салдым.
Бұлар екеу екі бөлік шығарыла беретін еді. Жақшаны ашамыз, кәдімгідей 5х минус 5 үлкен 2х қосу 1. Мұнда енді ашылатын жақша жоқ екен. X мынау барды, x бар жаққа өтсейінде сонда теңсіз таңбасы тұра береді да. 4х қосу 2х болып былай өтіп кетеді міне. Мынаның 2х-ін мында өтсеміз қазір, сонда ол дегеніңіз мынандай түрге келеді ғой. 5х минус 2х үлкен 1 қосу 5 болады. 5 мынау 1-дің артына өтеді де, яғни арт жағына келеді, сонда ол таңбасын өзгертіп келеді. Так, мында енді найхонс 6х па? 6х-ті бірінші жаза беремін ғой. 6х үлкен болып кете салады, өйткені үлкен жағында 3-тен деген сияқты. Осындай түрде жазыла береді. Мынау 3х көріп тұрсыздар. 3х үлкен 6-дан, ал 6х үлкеніне тең 3-тен. Бұл жерден мынаны екеуінде 3-ке бөлетін түсінікті, мына жерге қарайын. 3-ке бөлеміз, мынаны екеуінде 6-ға бөлеміз. Сонда ол мынандай түрге келеді. X үлкен 2-ден X үлкеніне тең 0,5-тен болады да. Екеуін бір саны үстіне салып, аралықтар әдісімен анықтайтын болса, ол мынандай түрде анықталатын еді. Кішкентай әрине бұл жерден 0,5 жауапқа қатысады, ал 2 үлкені ол жауапқа қатыспайды. Бұны енді сызған кезде қараңыз. 0,5-тен де үлкен, 2-ден де үлкен. Қиылысқан аралық көп оқушылар шатасып араны белгілеп қойды, ол дұрыс емес. Әрине, мына 2 рет сызылған аралық қиылысқан деп міне болады да. Сонда бұл теңсіздіктер жүйесінің шешімі 2-ден плюс шексіздікке дейінгі аралық мына осылай жазылатын еді. Бұлардың бәрі қайталау сабағы 6 сыныпта өткестер. Бұларды не үшін айттым? Бүгінгі сабағымызда аса қатты керек болады. Енді бүгінгі сабағымызды бастайық. Квадрат теңсіздік. Қараңыз, квадрат теңсіздік деген не? Ол кәдімгі біз білетін квадрат теңдеуіміз бар еді ғой. Ax квадрат плюс vx плюс c тең 0 болса, ол квадрат теңдеу еді. Енді осы жерге теңсіздік қоятын болсақ, мәселен, үлкеніне тең десе, квадрат теңсіздік болады. Немесе бұл ax квадрат плюс vx плюс c жай ғана кіші 0-ден деген сияқты болуы мүмкін. Мына теңсіздік немесе мынаның теңі бар болуы мүмкін, немесе мынаның теңі жоқ болуы мүмкін деген сияқты да. Осыларды квадрат теңсіздік дейміз. Осы ғана немесе мынандай толымсыз квадрат теңсіздіктерді кездеседі бізге, толымсыз квадрат теңдеу сияқты, мәселен, плюс vx жай ғана кіші 0-ден, немесе бір ax квадрат плюс c үлкен 0-ден деген сияқты, теңі болуы мүмкін, немесе теңі болмауы мүмкін, олай үшін жай жақша, тік жақша дегенді ғана анықтайтын еді. Сонда квадрат теңсіздік дегеніміз дәл квадрат теңдеу сияқты шешіле береді, бірақ әрине аралықтарды шешім жауабын жазған кезде кішкене не бар да, ескеретін нәрселер бар. Соларды бүгін үйренбекшіміз. Енді біз квадрат теңсіздік деген не екенін білдік міне. Енді нақты мысалдар арқылы көрейік. Міне қарапайымнан көрсетейін сіздерге. Бірінші, мәселен, бір мынандай түрде алсақ, x квадрат минус x минус 56 үлкеніне тең 0-ден деген сияқты осындай бір теңсіздік алайын. Бұл жерде мынаны сіз кәдімгі квадрат теңдеу сияқты дискриминант тауып шығара бересіз. Кәдімгі дискриминант минус 1-дің квадраты, оның мәні бұл жерде минус 4 көбейтілген 1 көбейтілген минус 56. Иә, тең. Сонда 1 қосылған, мына екеуінің көбейтіндісі 224, 224 ол деген 225 болады деген 225. Ол деген 15-дің квадраты. Сонда x 1 тең болады. 1 қосылған 15 бөлшектің бөлімінде жай ғана 2 болады. Тең 8-ге, иә. Екіншісінде x 2 тең, 1 азайтылған 15 бөлшектің бөлімінде 2. 15 деген 225 түбірден шығып отыр. Оның бәрі квадрат теңдеу. Сіздер жақсы білесіздер деп ойлаймын. X сан шықты ма? Осы екеуі енді бұны квадраттық функция түрінде қарастыратын болсақ, мәселен, біз мынаны былай ойластыра тұрайық. Қазір мен қызылмен жазайын сіздерге. Y тең x квадрат минус x минус 56 деген осындай квадраттық функция болуы мүмкін ғой. Мына дәл қазір біздің тапқандарымыз бұлар функцияның нөлдері деп аталатын еді, бұлар естеріңізде болса. Яғни былай мен қазір көрсетемін сіздерге. Мына жерде бір плюс 8 деген шамалатын жерде орналасын, дәл алу қажет жоқ. Енді мына жерлерде жаңағы игір көсі бар болса, минус 7 деген шамалап мына жерде шығар. Осы екі саннан қиып өтетін осындай бір парабола пайда болады да, тармақтары жоғары қараған. Мына шетінен минус 7-ден өтетін, мына жағынан 8-ден өтетін тармақтары жоғары қараған. Ол дәл маған бір әдемі, оның параболаның төбесі маңызды емес. Себебі мен қазір квадраттық функцияның графигін салу емес менің мақсатым. Менің мақсатым квадрат теңсіздік шешу. Бірақ мұны квадраттық функция түрінде қарастырып алсақ түсініктірек болады. Енді бұларды не үшін айтып жатқанымды қараңыз. Мынау не дейді? X квадрат минус x минус 56 үлкеніне тең 0-ден дейді. Яғни осы параболаның 0-ден үлкен аралығы, яғни y-тің мәндері, мынау дегеніңіз сонда 0-ден үлкеніне тең деген ол шын мәнісінде y-тің мәні ғой. Y-тің мәні қай аралықта 0-ден үлкен? Әрине, мына аралықта және мына аралықта. Сонда бұның дұрыс жауабы негізі
мына түрде жазылады. Минус шексті минус жетіге шейін, неден жаңағы 8-ден плюс шексіге шейін деп жазылады. Ал минус 7 мен 8-дің аралығында бұл квадраттық теңсіздігіміздің шешім теріс мәндер қабылдайды. Бізге оң мәндер қабылдайтын алу керекпіз де. Сонда біз әр квадрат теңсіздік шешкен сайын осылай график сыза бермейміз. Тек қана сіздерге естеріңізге түсіру үшін, квадраттық функциямен байланыстыру үшін көрсетіп тұрмын. Кітапта да осылай түсіндіреді. Ал біз мынадай интервалдар әдісі деген әдісті қолданамыз. Ол былай істеле салады. Жай ғана x өсінің кішкене бір өсі сызасыз, x өсі деп ойлайсыз. Мына жерге минус 7 жауапқа қатысады. Міне минус 7. Ол себебі, так мынаны жазып өтейін. Неге жазайын? Минус 7. Себебі бұл мына теңі бар да мына жерде. Мына жерде плюс 8. Енді мына интервалдар әдісінде кейбір кітаптарда осылай көрсетеді, міне былайынан көрсетеді. Мен енді қолым үйреніп қалған, мен мына түрде жасап кете беруім мүмкін да, қазір сабақтың барысында мен мына түрде былай жасап кете беруім мүмкін. Себебі мен осыған оқушы кезімде үйренгем, осыған көп есеп шығарғам, осылай қолым үйреніп қалған. Екеуі бір нәрсе негізі. Сонда қараңыз, мына аралықта плюс, мына аралықта плюс, негізі мынау дұрысырақ, себебі бұл кәдімгі парабола туралы айтып жатыр да, параболаның екі тармағы сияқты. Мына аралықта минус болады да. Бізге мынау плюс аралықты ал деп жатыр. Яғни бізге дұрыс жауап мына жер және мына жер болады. Көрдіңіз ба? А мына жақта да міне таңбалар плюс, минус, плюс болады. Яғни квадраттық функцияның тармақтары жоғары қараған парабола болғандықтан. Есте қатты сақтаймыз, мына жерде а коэффициенті оң сан болса, екі жағы оң болады, ортасы минус болады, теріс болады. Ал а коэффициенті теріс сан болса, екі жағы теріс, несі ортасы минус болады, ортасы плюс болады. Себебі ол кезде уже парабола мынандай болып қалады ғой. Тармақтар төмен қараған парабола болады, сол кезде міне мына жер плюс, мына жақтар минус болып кетеді екі жағы. Иә, ол кәдімгі квадраттық функцияны естеріңізге түсіріп алдыңыздар деп ойлаймын. Сонда біздің қазір мына теңсіздігіміздің шешімі мына түрде жазылады. Мына жерде минус 7, мына жерде 8. Сіздер мынаны екеуін де сызбайсыздар. Қайсысы ыңғайлы болса, соны сыза беріңіздер. Міне минус шексіздіктен минус 7-ге дейінгі аралық тік жақша 1-ге де жиындар арқылы жазылады. Бұл 8-ден плюс шексіздікке дейінгі аралық болады. Міне квадрат теңсіздікті шешу дегеніміз осы. Мынандай квадрат теңдеу түрінде шығарасыз. Интервалдар әдісімен таңбаларды анықтайсыз. Сөйтесіп аралықпен жазасыз. Таңбаларды анықтағанда а коэффициенті оң сан болса, екі жақ плюс, ортасы минус бола береді. Нөлден үлкен аралықты ал десе плюс аралықты, нөлден кіші аралықты десе ортасын аласыз. Енді біз мынаны өшіріп тастаймын, мен қазір мына жерге бір жерге тағы бір теңсіздік шығарып көрейік қазір. Қараңыздар. Екінші болсын. Мынандай түрде болсын да енді. 2х-тің квадраты минус 7х плюс 6 кіші 0-ден деген сияқты. 0-ден кіші жай ғана. Кәдімгі дискриминант тауып шығара бересіз. Егер бұл коэффициенттер әдісіне бағынатын болса, вет теоремасымен шешілетін болса, солай шығара берсеңіз болады. Минус 7-нің квадраты минус 4 көбейтілген 2 көбейтілген 6. Енді бұл жерде 49 азайту 48 тең 1. Дискриминант 1-ге теңген. X 1 тең. Так, 7 қосу 1 болады. Мына 1-ден шығады ғой, бөлім 4 болады тең 2-ге. 4 болатын себебі а коэффициенті кеп көбейтілетін еді ғой. Оны білесіздер деп ойлаймын. Так, 7 азайту 1 бөлімінде 4, 6, 6-ны 4-ке бөлсеңіз 1,5 деген сан шықпай ма? Осындай болады міне. Сонда сан өсіне саласыз екеуін әкеліп, бұның да енді тармақтары жоғары қараған парабола болғандықтан мына түрде бүйтіп сала берсеңіз болады міне. Мына екі жағы плюс болады деп айттым қазір ғана, ортасы минус болады. Мына жерде міне жауапқа қатыспай 1,5 деген сан тұрады. Ой, минус емес, 1,5 деген сан тұрады. Мына жерінде 2 деген сан тұрады. Ол да жауапқа қатыспайды міне. Боялмай тұрды осылай. Сонда бізге 0-ден кіші аралықты ал деп жатыр да, 0-ден кіші аралық ол ортасы деген біздің жағдайымызда бұл жерде міне теріс аралық, яғни сонда бұның жауабы былай жазылады. 1,5-тен 2-ге дейін ғана аралықта мына квадрат теңсіздіктің шешімдері шын мәнісінде теріс болады, теріс аралықта болады да, яғни шешімдері. Квадрат теңсіздікті шешу дегеніміз осы, мына әдісті интервалдар әдісі дейміз. Жаңа естеріңізде болса міне мынау сызықтық теңсіздікте ешқандай да ондай интервалдар әдісін қолданып тұрған жоқпыз. Ол жай ғана мына оң қарай қозғалады, сол қарай қозғалады деп ала салатын едік. Енді квадрат теңсіздікте мінекейіңіз интервалдар деген әдіс қолданылады екен. Тағы біраз мысалдар көрейік. Үшінші мысал болсын, жерге мәселен үшінші мысал. Мынандай да болуы мүмкін ғой, 5х сызы андай да толымсыз квадрат деген. 5х квадрат минус 10х бір жай ғана үлкен 0-ден деген сияқты. Бұны кәдімгідей жіктеп шығара бересіз. 5х жақшаның алдына шығарып та x минус 2 тең 0 деп кәдімгі теңдеу сияқты шығара бересіз. Сонда 5х-ті 0-ге теңестіресіз, x тең x1 тең 0 болады. Енді x минус 2-ні 0-ге теңестіресіз, бұл жерден x2-нің мәні не болады? 2 болады. Екеуін сан өсіне саласыз, екеуі де жауап қатыспайды. Мінекейіңіз мына жерде міне тармақтар жоғары қараған парабола болады, өйткені а коэффициенті оң сан ғой. Сондықтан
Менен бүйтіп сыза берейін, баяғы өзім үйренгенімді. Осылай сыза бересіз, таңба екі жағы әрдайым плюс болады, егер а коэффициенті онсан болса, ортасы теріс болады. Бізде не деп тұр? Нөлден үлкен аралықты, яғни мына аралық және мына аралық. Мына жерде айтпақшы 0, мына жерде 2 бар, мен аналар жазбай кеттім ғой. Сонда дұрыс жауап бүйтіп жаза саласыз. Минус шексіздіктен 0-ге дейінгі аралық 1-ге де, 2-ден плюс шексіздікке дейінгі аралық. Мына квадрат теңсіздің шешімі осы ғана. Төртінші, мынадай бір теңсіздік алайық. X квадрат кіші 16-дан деген сияқты. Мынау да квадрат теңсіздікке жатады. Өйткені квадраты бар, иә? Бұл жерде сіз әдегеннен былай аласыз. Мына 16-ны да өткізесіз, 0-ден кіші деп аласыз. Осылай қойып қоясыз. Мынау қазір 0-ден үлкен немесе кіші аралықты анықтау үшін керек та. Сөйтесіз де, мынаны кәдімгі теңдеу сияқты шығарып кете бересіз. X-тің квадраты тең 16-ға деп. Тең, теңсіздік қойып отқан жоқпын. X тең плюс минус 4 болады, естеріңізде болса. Плюс минус 4-ті әкеп сан өсіне саламыз. Плюс минус 4 екеуі де жауапынан теңі бар деп аласақ, міне теңі бар деп аласақ. Сонда екеуі де жауап қатысады. Міне минус 4 және 4. Қатысса боялатын еді, естеріңізде ол. Плюс, минус, плюс. 0-дің кіші аралық, міне мынаған қарайсыз. Сонда мына жері болады, ортасы болады. Осылай ерекшелік көрсетесіз. Минус 4-тен 4-ке дейінгі аралық. Мінекең шықты. 5-ші мынадай бір теңсіздік қарастырайық. Мынандай жағдайлар кездеседі да енді. Мәселен, x-тің квадраты минус 6x плюс 9 үлкен 0-ден деген сияқты. Осы жерде мынаны қазір шығарсақ, дискриминант тапсақ 0-ге тең болып қалады. Мен қазір мынаны әдейі солай таңдап алдым, қысқаша өйтіп формуласына келетін қылып. X минус 3-тің квадраты негізі мынау. Үлкен 0-ден. Сөйтіп бұны кәдімгі теңдеу сияқты шығарсаңыз, сіз x минус 3-ті ғана 0-ге теңестіресіз, бұл да тең. Бұл жерден x-іңіз тең болады 3-ке. Мынаның сыртында квадраты бар болғандықтан бұны еселі түбір дейміз де, еселі түбір болатын болса, міне 3 жауап қатыспайды. Енді ортада 3 тұрады да жауап қатыспайды. Екі жағынан ғана, өйткені бұл жерде екі сан шыққан жоқ, мына сияқты жалғыз сан шыққан. Оң жақтан қоясыз да плюс болса, мынау да плюс болады да. Екі жақта плюс, міне сонда дұрыс жауап, мынаның бәрі дұрыс жауап бола береді, тек қана 3 жауапқа қатыспайды. Сонда бұның жауабы мынандай болады да, минус шексіздіктен 3-ге дейінгі аралық 1-ге де, қайтадан 3-тен плюс шексіздікке дейінгі аралықта болады. Көрдіңіздер ғой? Енді мынаны мен мынадай түрде түсіндіріп көрейін. Неге мұндай болып қалды? Себебі мынаның қазір біз мынаны парабола түрінде қарастыратын болсақ, яғни мына y тең, мына жерге жазып енші, y тең x минус 3-тің квадраты деген парабола түрінде қарастыратын болсақ, бұл кәдімгі парабола шығады да, бірақ x өсінің бойында 3 деген саннан жанайтын сондай бір парабола шығады. Мына жерде 3 болса, мәселен мына жерде 3 болатын болса, сіздің параболаңыз мына түрде болады да, осылай келейін деп жатыр да мына. Сонда былай кетейін деп жатырмын, мына жерде 3 болатын болса, сонда мына жағында 10, мына жағында 10, 3 жауапқа қатыспай қалады. Мынаның теңсіздікке байланысты. Бар жоғы осы міне. Квадраттық теңсіздік дегеніңіз өте қарапайым іске асады. Егер түсінбесеңіз, қайталап көріңіз иә видеоны. Алтыншы бір, мынандай бір теңсіздік қарастырайық, қараңыз. Осы жерде сіз осы күйінде теңсіздікті шығарсаңыз да болады, немесе басында бұны минус 1-ге көбейтіп алып шығарсаңыз да болады. Минус 1-ге көбейткен кезде ұмытпау керек, мынау теңсіздіктен басы ауысып кететінін ұмытпау керексіз да. Минус 1-ге көбейтсеңіз де бөлсеңіз. Енді мынаны кәдімгідей дискриминант тауып шығара бересіз. Дискриминант 1 қосылған болып кетеді, 4 көбейтілген 6 тең 25 екен да. Бұл жерден x1-ді тапсақ, неге жаза берейін, сия деген x1 тең минус 1 плюс 5 бөлшектің бөлімінде 2. Мынау не үшін қосылған болып кетсе, мынада минус бар ғой, азайтылады 2-ге тең. В общем, x2-ні байқап тұрмын мен. Мына жер минус болса, қазір минус 3 деген сан шығады. 2 мен минус 3 па? Сан өсінерге сала саламын міне. Екеуі де жауапқа қатыспайды. Минус 3 және 2. Енді мен бастап қоямыз, мынау өзгерген ғой, яғни мынау бойынша таңбаны анықтаймын да. Өйткені өзгертіп алдым ғой. Берілген нені теңсіздікті. Таңба плюс, минус, плюс болады. Ең жақсы сол сізде басында минус бар болсын, минус 1-ге көбейтіп өзгертіп аласаңыз. Сонда әрдайым екі жақ оң ортасы теріс бола береді да, шатаспайсыз. Бұл жерде мына жерде теріс аралық дейді, яғни минус аралық ортасы. Жауабы минус 3-тен 2-ге дейін аралық. Мерекеңіз 6 мысал қарастырдық, квадраттық теңсіздік дегенді танысып. Енді мынандай тағы да бір ерекше түрлері бар. Солардан да көрейік. Мәселен, мынандай түрлері кездеседі квадрат теңсіздіктің. Қараңыз. Мынаны дискриминант тапсаңыз, қазір мынандай болады. 1 минус 4 көбейтілген 1 көбейтілген 5. В общем, бұл жерде минус 19 деген сан шығады. Естеріңізде болса, квадрат теңдеуде дискриминанты теріс сан болса, квадрат теңдеудің шешімі болмайтын еді. Бірақ бұл квадрат теңдеу емес, квадрат теңсіздік қой. Сондықтан бұның шында да шешімі болмай қалуы да мүмкін, немесе шексіз көп шешім болып кетуі мүмкін. Енді оны қалай білеміз? Мәселен, бұл минус 19-ға тең болған кезде дискриминанты. Онда мынау парабола ретінде, яғни квадраттық функция ретінде бұның жаңағы графигі x өсімен қиылыспайды ғой, яғни функцияның нөлдері жоқ та. X өсімен қиылыспаса, ол жай ғана мына түрде орналаса салады. Міне
пара болған шын мәнісінде ол тармақтар жоғары қараған және x өсімен қиылыспай. Бұның енді барлық аралығында оң сан екені белгілі да, минус шексізден плюс шексізге шейін барлық аралықта оң сан екені белгілі. Сонда мынаның жауабы минус шексіздіктен плюс шексізге дейінгі аралықта бола салады. Енді әрине сіз парабола сызып, оны елестетіп жүрмейсіз, оны одан оңай жолы бар, жаңағыдан оңай. Ол былай істейсіз. Кез келген бір санды алып, x-ті орнына қойып, теңсіз тексеріп көресіз. Маған ең оңайтыны осы жерде 0-ді, 0-ді қойып көресіз. 0-дің квадраты қосылған 0 қосылған 5 үлкен 0-ден. Осы жерден есептесеңіз, үшін 5 үлкен 0-ден болады да. Теңсіздік орындалып тұр ма, онда бұның жауабы минус шексіз плюс шексіз бола салады. Егер осыны 8-ші теңсіздік деп мен мынада басқа түспен алайын да қараңыз. 8-ші теңсіздікте дәл осы теңсіздікті алайын. Плюс x, плюс 5. 0-ден кіші деп алып жіберейін енді. Ондай жағдайда бәрібір сіз ол дискриминант табасыз, минус 19 шығады. Бәрібір ол теңсіздіктің қайда қарап тұрғанына байланысты емес. Енді бұда мүлде шешім болмайды. Неге десеңіз, қара 0-ді қойып көрсеңіз, жаңа 0-дің квадраты қосылған 0 қосылған 5 кіші 0-ден. Бұл жерден 5 кіші 0-ден деген бұл өтірік қой, бұл яғни бұл шешім ешқандай 5 дегеніңіз ол неден 0-ден кіші емес. Осындай жағдайда бұның шешімі жоқ, яғни бос шешім болып та жауап, немесе шешімі жоқ деп жазылады. Мінекейін сіздерге квадраттық теңсіздік ұғымы түсінікті болды деп санаймын. Негізгі мәселелердің барлығын айттым, дискриминант теріс болып қалған жағдайын, және бір ғана сан шықпаған жағдайларды да айттым. Айтпақшы, айтпай жатыр екен, мынандай бір түрі бар айтпақшы. Мынаны көрсетіп берейін сіздерге, 9-ші. Мынау да квадрат теңсіздік, қазір мынаны сіз ашып шығарсаңыз болады. Бұны ашпастан жеке x минус 1-ді 0-ге теңестіре салуға болады. Сыртында басқа бәрібір не жоқ қой, бізде сан жоқ. 0-ге теңестіре, сонда x тең 1 деген санды ма? Осын сан өсіне салсаңыз, қазір мынандай қызық нәрсе пайда болады. Бір қатысады жауапқа. Тең бар ғой себебі. Бұның екі жағы да оң болады қазір. Кез келген бір сан әкеліп мынаған x орнына қойып тексерсеңіз болады да, таңбасын анықтау үшін. Мәселен, бір мына жақтан бір 2-ні қойып тексерсеңіз болады. 2-ні қойсаңыз, 1-дің квадраты 0-ден үлкен. Енді мына жерден бір 5-ті қойсаңыз, минус 5-ті. Немесе 0-ді. 0-ді қойсаңыз минус 1, минус 1-дің квадраты бәрі 0-ден. Сонда неағыда 10, неағыда 10. Енді бұны бүйтіп жазуға болмайды деп қараңыз. Минус шексіздіктен 1-ге дейін тік жақша 1-ге де 1-ден плюс шексізге шейін деп жазуға болмайды. Өйткені 1 мына жақшаға да мына жақшаға да қатысады деген олай жазбайсыз, былай жазасыз. Жай ғана минус шексіздіктен плюс шексізге дейін деп жазасыз. Осындай жағдайда да жауабы осылай шығып кетеді мынаның теңі бар кезде. Егер дәл осының теңі жоқ болатын болса, ерге қарастыра салайын енді оны есептеп. X минус 1-дің оны негіз қарастырып қойдық жаңа, тағы да естеріңізге салып отырмын да. Теңіз жоқ болатын болса, ол жаңа сан өсіне 1-ді саласыз ғой, бәрібір шығады. Неден қазір X тең 1 шығады дұрыс па? Сан өсіне саласыз, ол қатыспайды. Мұның екі жағы оң сан болатын түсінікті. Плюс, плюс 10, 10 таңба. Бірақ бұның жауабы былай жазылады да. Минус шексіздіктен 1-ге шейін, жай жақша 1-ге де 1-ден плюс шексізге шейін деп жазылады. Жалпы квадрат теңсіздік ұғымы осы. Енді кітаптағы кейбір есептерге тоқталайық. Мынау мектеп баспасындағы есеп функцияның графигін пайдаланып, айнымалының қандай мәндер жиынында берілген функция теріс емес мәндерді қабылдайтын табыңдар. Енді мынаның графигін сызып тапсақ та болады әрине. Бірақ графигін сызбай-ақ дәл шығара беретін әдісті үйретемін сіздерге. Теріс емес деген сөз y-ді айтып жатыр да бұл жерде. y теріс емес деген ол оң деген сөз. Бірақ оңның өзі жеткілікті емес та. Оң ғана болуы жеткілікті емес. Өйткені теріс емес деген 0 болса да болады да. 0-ге тең және одан үлкен бола береді. Сонда сіз осы y-ді 0-ден үлкен тең деп ойласаңыз, онда мынаны да 0-ден үлкен не тең деп теңсіздік шығара саласыз. Болды. Осы ешқандай функцияның графигін пайдаланбай-ақ қойсаңыз да болады. Әрине, графигін сызып, 3.90-да өтілген функция графигінен қалай сызылатын еді, төбесі қай жерде орналасады, дәл солай істесеңіз, мұрсынен орнынау әшейін қарапайым жеңіл әдісі. Мына теңсіздік шығару үшін мынаны бүйтіп екі жақшаға жіктеп шығарсаңыз да болады. Минус 3-те x плюс 3 деп те осылай жіктеп шығарсаңыз да болады. 0-ден үлкен не тең. Сөйтесіз әр жақшаны жеке-жеке 0-ге теңестіресіз. Бірінші жақшадан x тең 3 шығады, ол x1 болады. Екінші жақшадан x тең минус 3 шығады, дұрыс па? Осы екеуін сан өсіне саласыз кәдімгідей. Екеуі де жауап қатысады. Теріс емес десе, мына жерде теңімен болады сонда. Минус 3 кішкентайы, плюс 3 үлкені. Өсу ретімен жазамыз, ол таңбалар жаңағыдай плюс минус плюс бола береді. X квадратын алды 10 болса болды. Міне мынандай. 0-ден үлкен аралық міне мынандай. Мына аралық осы екеуі дұрыс жауап. Сонда минус шексіздіктен минус 3-ке дейінгі аралық тік жақша 1-ге де 3-тен плюс шексіздікке дейінгі аралық теңсіздіктің шешімі осылай жазылады. Басқаларын да дәл осылай шығара бересіз. Мәселен, аналасыз екіншісі ма? 2х-тің квадраты минус 6 үлкен не тең 0-ден осылай теңсіз шығарасыз. Мына да 25 үшіншісі ғой.
25 минус x-тің квадраты 0-ден үлкенге тең осындай теңсіз шығарасыз. Мынада да дәл солай. Мынандай теңсіздіктерді шығарған кезде минус 1-ге көбейтіп алуға кеңес беремін. Мынаны минус 1-ге көбейтіп алсаңыз қазір мынандай болып түрде ауысады қазір. X квадрат минус 25 болады да, есесіне мына теңсіздік те ауысып кетеді былай. Теріс санға көбейтілгендіктен. Басқа мына екінші, үшінші, төртіншілерін өз беттеріңізбен шығарыңыздар. Дәл мына бірінші сияқты шығарасыздар. Мына квадрат теңсіздіктің шешімі деген осы. Осылай, яғни аралықтар әдісімен жазылады. Мына әдісті интервалдар әдісі дейміз. Тағы да басқа есептерді көрейік. Функция графигін пайдаланып, айнымалының қандай мәндерінде жиынында берілген функцияның теріс мәндерді қабылдайтын. Дәл жаңағыдай есеп бұл да енді. Дәл жаңағыдай есеп. Тек қана теріс мәндерді деп айтып тұрғандықтан, мына өрнекті 0-ден кіші деп аласыз болды. Теріс емес десе, ол теріс емес деген ол оң дегені ғой, ол 0-ден үлкен не тең болады деп. Емес деген сөзі бар болған үшін тең қосылады. Бұл жерде жай ғана теріс деп айтты, сонда 0-ден кіші болады да. Теңсіздік шығарасыз. Мынаны негізі оңайлатып, 2-ге әрқайсысын бөліп алсақ оңай болады деген. X-тің квадраты минус 3x плюс 2 кіші 0-ден. Оң санға бөлсең теңсіздік ауыспайды. Теріс санға бөлгенде ауысады. 0-ді неге бөлсең қайтып 0 шығады. Мынау коэффициенттер әдісіне бағынып тұр. Мынанда A коэффициенті мен C коэффициентін, B коэффициентін үшеуін қоссаңыз бөлігі айналып кетсе, есіңізде болса мынандай әдіс бар еді. Немесе дискриминантпен шығара беріңіз. X1 тең 1 бола салады да, x2 тең сыны a-ға бөлгенге тең. Сыны a-ға бөлгенге, яғни 2. 1 мен 2-ді мынандай жауап. Немесе бұл мына формада тұрды негізінде, бізге байқатпай мынандай жіктелген формада x-1, x-2 деп жіктеуге де болады да негіз бұны. Осылайынан жеке-жеке 0-ге теңестірсеңіз де болады. Мына екеуін әкеп сан өсіне саласыз. Екеуі де жауапқа қатыспайды, бір де қатыспайды, екі де қатыспайды. Оны қайдан біліп отырмын? Мынаның тең жоқ. Мына интервалдар әдісі деп айтамыз деді мынаны. Плюс, минус, плюс. Әрдайым мына а коэффициент оң сан болса. Ол теріс сан болса, оны оң қаратып аласыз өзіңіз. 0-ден кіші аралық деген ортасы мына жер ғана. Сонда керек аралық бізге 1 мен 2-нің арасы. Мына 3-ші, 2-ші, 4-шілерін өздеріңіз шығара беріңіздер. 3-ші есепте не дейді? Y тең f от x функциясының графигін салыңдар. Сөйтіп мына жерден бірінші, екінші, үшінші теңсіздіктерді шығарыңыздар дейді. Ox өсіндегі сан аралығымен көрсетіңдер дейді. Біз негізі мынандай теңсіздік шығару керекпіз. F от x-ті 0-ден үлкен деген. Бұл есепте де ешқандай да график салмай-ақ шығара салсақ болады. Енді осы да графигін көрсетейінші біреуін. X квадрат минус 12 дегеннің графигі негізі мына түрде сызылатын еді, естеріңізде болса. Минус 12-ден өтеді, тармақтар жоғары қараған, енді ойбой, бұл мынандай бір 12 деген шамалап алғанда мына жерлерден алатын деп тұрмын ғой, екі сөздің қазір. Енді оны дәл медәл сызуыңыз керек та, оның график арқылы істейтін болсаңыз. Мен қазір сіздерге әшейін түсініктемесін көрсетейін деп жатырмын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ойбай құдай, 12 мына жер келеді деген ғой. Тармақтары жоғары қараған осы жерден өтетін осындай бір парабола болады дедім ғой. Дәл әдемі сызу. Қазір уақытты да алады, қолыңда икемі кемейді, мына жерде шамалап алғанда осындай парабола болсын да. Соның 4-тен үлкен аралығын дейді. Енді бұл y-дің бойында 4, мына санды 4-ті сызасыз. y-дің бойында 4-тен немен де сыймай тұр, шамалап нерде деп ойлайық. Содан жоғарғы жақтарын тап деп жатыр да. Осыны осылай қиындатпай, оның оңай жолын міне. Мынаны аласыз да, f от x 4-тен үлкен деп жатыр ғой, яғни x квадрат минус 12-ні 4-тен үлкен деп аласыз, болды. Болсақ 4-ті мына жаққа өткізіп, x-тің квадраты минус 16 болады ғой, мынау минус 4 болып өтеді ғой. Сөйтіп мына жерден 0-ден үлкен деп мына теңсіз шығара бересіз болды. Мынаны жаңағыдай жіктеп шығарсаңыз да болады, жеке-жеке былайынан алсаңыз да болады. X тең 16 деп теңдеу түрінде x тең плюс минус 4 иә. Сөйтіп бұны сан өсіне салсаңыз, минус 4 қатыспайды, 4 те қатыспайды. Мінекейіңіз, мынаны интервалдар әдісі дейміз. Плюс, минус, плюс. Маған керек аралық оң аралықтар. Қалай біліп тұрмын, мына жерде қараңыз 0-ден үлкен деп. Сонда жауабы минус шексіздіктен минус 4-ке дейінгі аралық 1-ге де, 4-тен плюс шексіздікке дейінгі аралық. Есеп шықты. Келесі есептерге тоқталайық. Келесі мінекейіңіз мынандай есептер екен. Енді бұл Ақтамұра баспасының бірінші, екіншілеріне ұқсастарын шығардық қой енді біз. Мәселен үшіншісін көрейік. Мына екі жағымды түбірге алып, осыны мынандай формада шығарып жіберуге болады. Модулі бар теңсіздік айналдырып жіберуге болады. Мынаныша. Мынаны түбірге алсаңыз модульден шығады да, түбірдің қасиеті бойынша. Кіші бірден дегенде осындай модулі бар теңсіздікті алтын сыныпта өткізсеңіздер, осылай шығарып жіберсеңіз болады да. Бұлай шығарсақ біз қазір мына теңсіздер жүйесіне кетеміз. Ол былай еді, естеріңіз болса. X минус 5 кіші бірден, 3x минус 5 үлкен бірден деп мынаны теңсіздер жүйесіне шығарады. Осылай шығарып көрейікші, есімізге түсіріп. Сонда бұл жерде 3x кіші 6-дан 3x, ойна біреу минус 1 ғой, кешіресіз, минус 1. 3x үлкен минус 4 болады. 4 болады деген, 4 болады. Сонда бұл дегеніміз былай шығады да, мына x кіші 2-ден, x үлкен 3-тен 4-тен.
сан үстіне салсаңыз, мен көрсете салайын. Бұл енді 6-ші класта модуль бар теңсіздерді қолдану арқылы шығарып отырмыз да, мынау 3-тен 4 деген сан ол 2-ден кішкентай. 3-тен 4-тен мына жерде 2 болады, 2-де жауап қатыспайды. Жоқ, интервалды айтсаңыз, бұл айтпақшы. 2-ден кіші, 3-тен 4-тен үлкен болады да, яғни мына қарай кетеді. 2-ін келсе санарақ дұрыс. Енді біз бүгінгі квадрат теңсіздігіміз сияқты шығарсақ қалай болады? Осы күйінде теңдеу деп ойлай бересің, ана былайынан аласты міне. 3x-тің квадраты минус 5-тің квадраты минус 1 деп мына түрде жазып аласыз. Бұл қазір таңбаны анықтауға керек болады да сізге. Немесе мынаны қысқаша өйт формасымен ашып шығарсаңыз да болады. Қысқаша өйт формасымен ашып, қазір дискриминант. Мен қазір дискриминанттан қашып отырмын да, мен бұлай шығармақшы. Мен қазір мынаны теңдеу сияқты ала салмақшы. Қараңыз. 3x минус 5-тің квадраты тең 1 деп ала салмақшы. Қандай санның квадраты 1-ге тең? 1-дің және минус 1-дің. Сонда мына жақшаның ішін бар емес пе? 1-ге және минус 1-ге теңестіресіз. Модулі бар теңсіздік сияқты жатты бұл да. 3x тең 6 болады, x тең 2 болады. Енді 3x минус 1-ді біз минус 1-ге де теңестіру керек. Себебі минус 1-дің квадраты да 1-ге тең ғой. Сонда 3x тең болады 0-ге. Ой, ана 5 қой, ноу кешірестер, 5 қой. 4-ге x тең болады 3-тен 4-ке. Өйткені сіз мынаны 3-ге бөліп жібересіз екі жағында, дұрыс қой, а? Енді мына екеуін сан өсіне салып, квадрат теңсіздік сияқты шығарса, ол былай болады. 3-тен 4, кішкентай 3-тен 4 қой. Сосын мына жерде 2. Интервалдар әдісі кәдімгі былай. Мынаған қарасаңыз, қазір x квадраттың алды оңшаны шығатыны түсінікті. Ондай болатын болса, таңба плюс, минус, плюс болады. Мынау дейді тұр, 0-ден кіші дейді. 0-ден кіші деген екеуінің арасы деген сөз. Мына аралық деген сөз. Мынамен бірдей шығады. Мынау әрине модулі бар теңсіздіктер арқылы шығару. Мынау дегеніңіз бүгінгі сабақ. Яғни жауабы 3-тен 4-тен 2-ге дейінгі аралық. Дұрыс жауап осы. Енді тағы бір есепке тоқталайық. Мынандай есеп. Функцияның анықталуын табыңыз дейді. Функция мынау кәдімгі иррационал функция түрінде қарастыруға болады да. Иррационал функцияның анықталуын тапқанда естеріңізде болса, осы ненің бас жағында өткенбіз негізі. Квадраттық түбірдегі нүкте. Ол мынандай түрде осындай функция қарастырған екен. Осы жерде x-тің мәні 0-ден үлкенге тең болу керек еді. Бұл жерде түбірдің астында тұрған өрнектің барлығын 0-ден үлкенге тең деп ала береміз. Анықталуы осы деген мынандай әріппен белгіленетін еді. dx деген қос нүкте қойып қоямыз. Мына түбірдің астындағы өрнекті толығымен 0-ден үлкенге тең деп аламыз. Яғни бүгінгі сабағымызда мынаны жақшаларды ашып дискриминантпен шығармастан жеке-жеке 0-ге теңестіре салған ыңғайлы. Мына жағында 0 тұрса да теңсіздіктен кейін 0, x тең 3. Сосын барып x плюс 1 тең 0, x тең минус 1. Екеуін сан өсіне саласыз, екеуі де жауап қатысады. Минус 1 мен кішкентайы, 3 үлкені. Арақашықтығын дәл салу қажет емес бұның. Таңбалар плюс, минус, плюс. Бізге керек аралық плюс аралықтар мына жер және мына жер. Сонда дұрыс жауабы минус шексіздіктен минус 1-ге дейінгі аралық тік жақша 1-ге де 3-тен плюс шексіздікке дейінгі аралық. Есеп бітті. Мына функцияның анықталуы болса дәл осы аралықта ғана анықталады. Жаңағыдай GeoGebra деген бағдарлама бар, сол арқылы графикін сызып көрсеңіз болады. Айтпақшы, негізгі мәселелерін біреуін ұмытып кетіп бара жатыр екен. Мынандай жағдайлар кездесуі мүмкін ғой. Дискриминанттан жаңағыдай түбірден дәл шықпай, сондай жағдайлар болуы мүмкін де. Мәселен, мынандай жағдай бар. Қарапайым көрсете салайын мына жерге. Бір жұлдызша деп ала салайын да, осындай бір есеп болсын. X-тің квадраты бір минус 5 кіші 0-ден деген сияқты болса да, мына жерден қазір шығарсаңыз, сіз былай шығарасыз ғой, бұны теңдеу сияқты шығарсаңыз, x-тің квадраты тең 5 деп аласыз. Бұл жерден x-тің мәні плюс минус түбір асты 5 болады. Осы күйінде деп сан өсіне сала бересіз да міне. Осы күйінде міне минус 5, минус түбір асты 5 жауап қатыспайды, плюс түбір асты 5 те жауап қатыспайды. Кәдімгі плюс, минус, плюс, мынау не дейді? 0-ден кіші дейді. 0-ден кіші болса теріс аралық, мына аралық ортасы болады, мына аралық болады. Сонда оның дұрыс жауабы мына түрде жазыла салады да. Минус түбір асты 5-тен плюс түбір асты 5-ге дейінгі аралық деп жазыла салады. Яғни түбірден шықпайды деп тастап кетуге болмайды. Кәдімгі ана дискриминантпен шығаратын кезде де дәл солай түбірден шықпаса есептеу керексіз аяғына шейін. Себебі ондай квадрат теңдеулер шешкен едік біз. Естеріңізде болса. Бүгін сабағымыз бар жоғы осы сіздерге пайдалы болды деген үміттемін. Келесі сабақта жолыққанша.